Қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы. Сіздер де көрінбей кеттіңіздер. Не себеп? Карантин кінәлі ма, кім кінәлі? Әлде Данияр кінәлі ма десе? Қалдарыңыз қалай? Әлде Батыр кінәлі ма десе? Жоқ, ешкім кінәлі емес негізі. Жалпы әлемде болып жатқан жағдай кінәлі шығар ма? Пандемияға байланысты. Өнер адамдарына септігін тигізген. Әйтпесе бәрі жақсы. Көңіл күй керемет. Шақырғандарыңызға рахмет. Ақбота, Шерхан. Сіздерді көргенімізге, жалпы осы аураны көргенімізге шын жүректен қуаныштымыз. Сағынып қалып шыны керек. Енді сіздерді енді көгілдір экраннан соңғы кездері көрінбей кеттіңіздер. Енді оған карантин ба әлде не себеп енді? Енді карантиннен бөлек оның алдында да бір екі рет бір бейнебаяндарыңыз шықты, иә? Сондай бір сыбыстар болды. Одан кейін мүлдем көрінбей кеттіңіздер. Әлде Данияр мырза дұрыс қарамай жүр ма? Карантин уақытында немен шұғылдандыңыздар? Картоп сәбіз саттыңыздар ма? Не болды өзі? Әлде маска сатумен айналыстыңыздар ма? Жоқ, жоқ, ешкім кінәлі емес. Ештеңе сатумен айналысқан жоқпыз, құдайға шүкір. Оған ешкім кінәлі емес, жаңа айтып өткендей, бүкіл әлемде болып жатқан жағдайға байланысты біздің де сферамыз сәл тоқтау, құлдырау үстінде болды. Бірақ қазіргі таң карантинде біз өзіміз дамытумен, өзімізге көңіл бөліп, жаңа әндер жазып, шыңдап дегендей дайындалып, күнделікті дайындықпен айналыстық. Сол. Енді шығармашылықтарыңызда қандай өзгерістер болып жатыр? Киноға түсу, бейнебаян шығару, енді көп қой. Шығармашылықта жаңа өзгеріс бізде, міне, көріп отқандарыңыздай, мөлдіреген көздерінен көруге болады, мөлдір атты жаңа қызды. Иә, менің құрбым Алтынай болушы еді, қазір қарап отырсам бір енді... Сіздің құрбыңыз, иә, солай істеп кетті. Ұзатып кетті, ой! Балқашқа ма, қазір шығып кетті, бәрін біліп отырсаң, иә? Таныстырып өтсең, иә. Мөлдір Бақытжан қызы, Жамбыл облысының қызы, өте керемет әнші, өте керемет адам деуге болады, менің қарындасым. Жүсіпбек Елібеков атындағы эстрада цирк колледжінің үшінші курс студенті. Мен оқып кеткен жер, менің түлеп ұшқан мектебім. Сіз не қалып отырсаңызшы? Ағыс отырайық. Бұл қызды енді кастинг арқылы шақырдыңдар ма, әлде қалай болды? Иә, арнайы кастинг жүргізді. Шынымен сіздің қарындасыңыз ба негізі, әлде отбасылық бір арада? Жоқ, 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 жаңағыдай. Енді қарындасым деп қараймын ғой мен, басқаша қалай қараймын. Енді бәрі содан басталады негізі. Жақсы. Енді біз кезінде енді үлкен топта болған кезде бізде дауыс жағына қарайтын, енді біріншіден, екіншіден түрге қарайтын, үшіншіден жаңа дене бітімімізге, салмағымызға, түр-әлпетімізге қарайтын. Сендерде қалай болды енді? Қандай шарттар болды? Талап шарт, бір қиын шарттар болған шығар, иә? Енді қиын шарттар болған жоқ, бізге мөлдір бір көргеннен ұнады десек болады. Мөлдірдің дауысы, өзінің қоңыр бір үні бар. Жалпы түр-әлпеті де өте әдемі, сәйкес келеді. Сол критерияларға байланысты қарап, біздің продюсеріміз сонда шешім қабылады. Енді тұрмыс құруға болмайтын шығар. Контракт бар ма? Қанша жыл? Келісіп алайық. Жоқ, ол контракт демекші. Данияр айтқан шығар, андай бір бағдарламаларға барған кезде келісімшартта қарындасым деп айтты, қарындасым деп айтты. Жоқ, неге қарындасым ғой? Мен жалпы өзімнен кіші, мен Ақботанды да қарындасым деп атауыма болады екен. Бізде бір байланыстар жаңағыдай. Қарындас аға ретінде қарамасақ, басқа қарауға ол болмайды, дұрыс емес. Және де, не айтып отырым? Біраз нәрсе айттың. Абай көшесімен келе жаттың. Тұрмысқа шығуға болмайды ма? Қанша жыл контракт бар енді бұл қызда? Негізінен қарап отырсам бір жап-жас қыз сияқты ғой, бір үлпілдеп тұрған бір 18-17 жастағы. Үрімдей қыз әзірге болмайды тұрмысқа шығуға. Біз бір жаңағыдай. Қатып қалған заң жоқ, егер әрине өзі... Бір сіздің сөзіңізге қарасы бір көңілгі бар сияқты, иә? Иә, қимай отырған сияқты ма? Негізі үлкен махаббат, сезімдер жалпы осы ағал қарындас болып басталады ғой деп кәдімгі екеу қос жерсек. Сіздер білмейтін информация бар, мен үйленген бір балам бар. Онда тұрғын не бар? Онда тұрғын не бар? Жақсы. Иә, ондай тақырып болу мүмкін емес. Ертесіне. Алло, Данияр, мен болды. Бұл қызың есімі? Елді. Ертең былай болса. Шамалы араласып, әңгімеге қосылып отыра ғой. Ертең былай болса, Данияр, мен болды кешегі бағдарламадан кейін, мен шықпайтын болдым, мен топтан шығып кетемін деп. Болды, қалжың, бәрі қалжың. Барлығы әзіл. Таң азан мен енді осында енді әзіл қалжың аралас, енді таң хабар бағдарламасы ғой енді. Сондықтан сіздерге тек қана шығармашылық табыстар тілейміз. Жалпы енді бүгінгі біздің тақырып көк тудың желбірегені. Күн сауалнамамыз енді патриот болу үшін не істеу керек? Осыған қатысты ойларыңыз болса?
патриоттық тақырып. Патриоттық тақырып. Енді патриоттық тақырып әр адамның өзінің ішкі жаңағыдай принциптары, сезімдері отанына деген. Ол отанына қандай кезде болса да, жаңағыдай отан үшін отанына деген махаббатын білдіре алатын адам, ол жаңағыдай ұлтшандық адам ол, жаңағыдай ұлтшыл емес, ұлтшанды адам деп айтуға болады, патриоттық адамды. Патриоттық сезім жалпы отбасынан басталады, отбасындағы тәрбиеден басталады. Бізге сондай дұрыс тәрбие берді деп ойлаймын ата-анамыз. Себебі мен өз басым осы Қазақстаннан басқа жерде тұрғым келмейді мысалы. Өз отаныма қандай жағдай болмасын, қандай жаңағыдай олимпиада болмасын, жалпы бір конкурстар болмасын, мен өз отаным үшін шынайы жанашыр болып, көрермен болып отырамын. Мен қазіргі таңда көп өзіміздің жаңа әріптестерім шетелге көшіп жатыр ғой, ойымда жоқ қой сонда, иә? Жоқ, ойымда жоқ. Мен Қазақстаннан басқа жерде тұра алмайтын сияқтымын. Енді қазір жастардың ойы қандай екен? Патриот болу үшін не істеу керек? Мен де Берікке қосыламын деп ойлаймын. Өйткені Қазақстаннан басқа маған қымбат, ыстық жер жоқ сияқты. Солай мен шетелге ойлап та көрмеппін әлі. Шетелге тек демалып қайтуға болады. Иә, болады шетелге. Неге шетелге? Өзіміздің Қазақстанда да көп қой демалатын жаңағы табиғаты көркем жерлеріміз. Алтай, Қапшағай, оларды не керек сіздерге? Арал, Каспий. Жоқ, енді адам даму керек, көп жерді көру керек, білу керек. Сол себептен. Адам енді көзқарасын өзгерту керек. Иә, оған сөзсіз әлем тану керек. Қазақстанда әдем жерлер көп деген. Бірақ енді адам даму керек деп ойлаймын. Жақсы. Иә, дұрыс айтасыңдар. Енді өзім әріптестеріме сұрақ қоя берген қызық екен, Шерхан, өзің қойшы. Жақсы, енді осы биыл енді 32-ші жазғы олимпиада болады. Өздеріңіз білесіздер, бүгін басталады. Иә. Алауы бүгін жанады. Соған енді қандай спортшыларымызды енді білесіздер, кімдерге жаңа үміт артасыздар? Жақсы. Жақсы. Көрілмей жатқан жандар бар. Қайырлы таң. Кімдерден жүлде күтесіздер? Енді олимпиададағы бүкіл қатысушыларымыздан, бүкіл спортсмендерімізден үлкен үміт күтеміз. Себебі осындай бір сәл қиындау кезеңдерден кейін ол кісілердің де көздері жанып, жүректерінде от, кәдімгідей оттары тасқындап, сондай бір күшті үмітпен кеткен тәрізді. Сол себептен біз жанкер боламыз, күтеміз, жақсы хабарлар, жақсы нәтижелер күтетін боламыз. Сол олимпиадаға байланысты біздің жалпы әніміз бар. Қазақ елі деп аталатын. Қазақ елі? Иә, қазақ елі деп аталатын. Негізі сол олимпийцтерге арналған, соларға рух беретін, соларға сондай жігерлендіретін, қайрат беретін сондай бір әніміз бар негізі. Сол біздің кішігірім болса да қолдауымыз деп білеміз оны. Сол әнмен жалпы бүкіл қазақ жастары, сол спортшылар, батырларымыз рух алса, күшті бір сезімде болса, ол біздің жаңағыдай теңізге тамшыдай болсын, үлесіміз қосылды деген үміттеміз. Жалпы бүкіл спортшыларымызға сәттілік тілейміз. Тамаша. Енді Сарын топ енді осы қазақ елі деген ән ғой, соны қазір енді спортшыларымызға арнап берсеңіздер. Әлде бір үйдің баласындай ма? Иә, иә. Қазір біз бір үйдің баласындай дегенді айтамыз. Иә, қымбат көрермен, тікелей эфирде таңғы хабар ақпараттық сазды бағдарламасы өз жұмысын әдеттегідей аяқтады. Келесі күні аман есен қауышқанша бізбен бірге болыңыздар. Келіңіздер. Мінекей. Ортаға. Алға ұмтыл тек алға, алда қойған мақсатқа, қолсыз еш тайынба сен. Жарқын болсын, бірлікпен ортақ толсын.